Толқын апай. О. Портретіңізді қашан аяқтаймыз? Бүгін емес. Түрімнің қандай екен көріп тұрсыңдар. Түріңіз әп әдемі. Мен ғой келтіріп салатын. Мейлі. Жарайды. Бірақ бұл портрет маған ұнамаса, мен оны өртеп жіберем. Келістік. Күйім тастап кеткенде түк қиналып тұрған жоқпын. Нағыз еркек олай істемеуі керек деп ойлаймын. Еркектердің жаратылысы сондай. Кейде олардың табиғатын ештеңе істей алмайсың. Бұл сатқындық қой. Ойнақтауға болмайды. Қалай болса да біз бірге 25 жыл бақытты өмір сүрдік. Қос қанатым, екі ұлым бар менің. Мүмкін оның алдындағы әйел ретіндегі міндетім осы бала туымен аяқталған болар. Қалай? Құралай. Өміріміздегі кездестіретін әрбір адам бізге ұстаз. Біреулері мейірімен махаббатқа баулайды. Енді біреулердің сабағы. Жүрегімізге ауыр батқанмен көп жағдайға үйретеді. Негізі күйеуіме ренішім жоқ. Қалай танысқанымызды ешқашан ұмытпаспын. Толқын, сен әлі дайын емессің ба? Тез енді қазір кешігеміз. Қазір көлігімді түктеп алайын. Болшы. Өзің құлпырып кетіпсің ғой. Иә, рахмет. Айтпақшы. Бүгін келетін адамдардың ішінде бір құрылысшы болады. Жасы 30-да ажырасқан, соның көзіне түсуім керек. Өйткені ол күйеу болуға таптырмайтын жігіт. Сондықтан тез ет. 30 жас кәрі емес пе? Ой, түк білмейсің сен. Бірақ жігітпен жүріп көрмеген, сіз қайдан білесің? Меніңше, жас жігіттер дұрыс сияқты. Олардың көздері жанып тұрады. Оларға бәрі қызық. Иә, әрине. Есесіне көк тиын ақшасы жоқ. Қалтасы қалың болса болды ма саған? Әрине, жасырып қайтем. Маған бай жігіттерін айтты. Жасық шағымда жұмыспен өткізгім келмейді. Жалпы мен молшылықта, бай жерде, әдемі болып өмір сүрге арналған жаным. Байлық деп сүймейтін адаммен тұрасың ба? Ой, толқын. Махаббат дегенді кедейлер ойлап тапқан. Махаббат деген жоқ, тек қана ақша бар. Жарайды қойшы, оның маңыздылығы жоқ. Кеттік, боянамыз. Бол. Кел отыр. Ең бастысы көз. Өйткен еркектер бірінші көзге қарайды. Одан кейін ерін. Қазір ерінді бояймыз. Кел, маған қара. Болды. Мынау нені есі? Көйлегім. Енді не істеймін? Сонда сіздің құрбыңыз, күйеуіңізбен танысқысы келді ма? Дәл солай. Сол менің өмірімдегі ең бақытты күн болатын, кім білген? Әрі қарай не болды? Не болатын еді? Күйдіріп алған көйлегімді киіп алдым да, тағдырыммен кездесуге бардым. Салтанат, мен бармай қояйыншы. Неге бармайсың? Көлегіңді көріп бәрі күледі ғой. Уф, толқын, сенің көлегіңе кім қарайды, ешкім қарамай жүрші. Салтанат, сен түсінбей жатсың. Саған бәрі бір әрине өзің әдем болып тұрсың. Ал мен тұрымды қарашы, нау не сөлпейіп. Толқын, мен сонда сені бекер бояндырдым ба? Қазір барасың, отыра сал. Болды, ешкім байқамай қалады. Және бізде шегінерге жол жоқ, келді қой мені. Жүр, мүмкін енді бүгін менің тағдырым шешіліп қалады. Болшы тез. Онсыз асық. Жарайды. Достар, достар! Шырқа, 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 шырқа,
Келіңдер ойтер, ұзақ күтті қой сендерді. Достар, танысып қойындар, менің құрбым Салтанат және Толқын. Мына кісілер мен әріптестерім, Дидар, Гүлім, Сәкен мен Айжан, арамыздағы бойдақ десек те болады, Мұхит деген жігіт. Отырыңдар. Мұхит жаныңызға отыруға бола ма? Әрине, әрине, сіздер секілді. Сұлу қыздарға әрдайым орын табылады. Жігіттер, қыздар, таныстық үшін. Ал таныстық үшін. Шынымды айтсам, алғашында олмаған ұңжық әл жуас болып көрінді. Басқа жігіттер болса, әңгіме айтып, әзілдесіп, көңілді отырды. Ауыл үнсіз. Бірақ менен көзін алмайды. Ер адамның сөзбен емес, іспен көрсететін кейін аңғардым. Айғай көптің айтары жоқ деген. Әдемі сөзді көп айтатын адамның қолынан түк келмейді. Осыны есімен сақтап ал, қызым. Мұхит, сізді естідім, мен құрылыс компаниясында жұмыс жасайды деп, сонда немен айналысасыздар? Біз көбінесе әлеуметтік нысандар саламыз. Өздеріңіз немен айналысасыздар? Оқуды жақында бітірдім, қазір жұмыс іздеп жүрмін. Мамандық қандай? Жай есепші ғой. Міне қызық, іздегенге табылған демекші. Біздегі Алматыдағы кеңсеге есепші керек. Жұмыс істеп көрмейсіз бе? Бірақ мен жұмыс тәжірибем жоқ. Иә. Ештеңе етпейді, үйреніп аларсыз. Ертең мына мекенжайға келіңіз. Негізі дұрыс айтасыз. Дәл қазір Толқынға жұмыс өте қатты қажет. Қашанға дейін коммуналдық бөлмеде тұра береді, оның үстіне жаңа көйлектер сатып алу керек. Көйлегі көріп тұрғаныңыз жылып қалған. Салтанат. Не болды шындық қой? Толқын. Толқын, тоқтаңыз. Сен бермей қойдың. Артынан жүгіріп шыққан кезде оның нағыз ер азамат екенін. Біреулердің мені ренжітуіне ешқашан жол бермейтінін түсіндім. Ал құрбыңыз? Сол оқиғадан кейін қайтып көрген емеспін. Толқын. Толқын. Толқын, тоқтаңыз. Тоқтаңыз. Неге жылайсыз? Жылайтында ештеңке болған жоқ па? Неге істейді ой? Ол менің құрбым ғой. Ол сізді көре алмайды. Сіз нағыз, сүйкімді, әдемі жансыз. Ол ондай емес. Қыдырып қайтқанға қалай қарайсыз? Мына көйлекпен бе? Мен бүгін үтіктеп жатып кетіріп алып едім. Екеуміз теңестік. Толқын, өзіңіз жайлы айтыңызшы. Қаланың сыртында туып өскем. Әке шешем әлі сонда тұрады. Шағын шаруашылықтары бар. Ал мен мектеп бітіріп қалаға келдім. Білімді алып, жұмыс істегім келеді енді. Жұмысқа тұрдым деп есептесеңіз болып? Ал өзіңізше. Әлгінде сізді бойдақ деуге болады деп таныстырып еді. Оны қалай түсінуге болады? Азырас қалып жүр. Неге? Тым ерте үйлендім. Мастық пен бе, жастық пен бе. Әке-шешем қарсы болған. Қыздың аяғы ауыр болғаннан кейін тастап кете алмадым. Болды болдық. Арада 10 жыл өткеннен кейін бір-бірімізді сүймейтінімді түсініп, екі жаққа кетуді ұйғардық. Сол күннен бастап өмірім күрт өзгерді. Өмірлік жарымды жолықтырғанымды түсіну үшін сондағы бірер минут жеткілікті болыпты. Сіздің жолыңыз болған екен. Ал мен енді ешкім түсе алмайтын шығармын. Өмірімнің басталмай жатып аяқталатын ойласам,
көкірегім өкінішке толып кетеді. Сырқатым қандай екенін білгенде мен де тура осындай күйде едім. Күйім қасында болатын. Оның көп көмек тиді маған. Үлкен ұлымызды оқуға шетелге жібергенбіз. Сол кезде әуежайда алғаш рет талып құладым. Дереу сол маңайдағы ауруханаға апардым. Диагнозым сол кезде анықталды. Үш күннен кейін есімді жисам, менің күйеуім бір сәтке де алыстамапты менен. Палатамда мені күзетіп отыр екен. Жан бір жауып кетті. Тез етіп палатаға барайық. Жүр. Науқастар қайда? Білмеймін, дәрігер. Мен келгенде ешкім болған жоқ. Жақсы. Сіз сонда күйеуіңізбен ешқашан ренжіскен жоқсыз ба? О, ренжіскен де қалай. Бірет тіпті бұрынға еліне кетіп қала жаздады. Сол кезде мен бүкіл қулығымды пайдаланып жібермей қойдым. Менің ол әйелден бір артықшылығым бар. Мен одан 12 жас кішімін. Бірақ енді сол күйеуімді өзімнен жас әйел тартып алды. Сіз сонда осылай қоя саласыз ба? Мейлі, кете берсін. Егер онымен бірге болған өзіне жақсы болса, мен оны күштеп ұстамаймын ғой. Маған көп жақсылық жасады. Бақытты болсын. Палатада емес, мұнда не істеп жүрсіздер? Алдымен сәлеметсіз бе, Данияр Әлімханұлы. Сәлеметсіз бе? Енді біз палатада жата берсек, аура береміз. Далаға шықсақ, сәл болса да жанымыз жай табады. Несі бар? Емдеу курс тоқтап қалды ғой. Кешіріңіз, дәрігер. Мен кеше ауыр моральдық соққы алдым. Ресми түрде күйеуім тастап кетті. Мен сіздің денсаулығыңыз үшін жауап беремін. Егер де сіз мен қойған талаптарды орындамайтын болсаңыз, емдеуден бас тартамын. Сіз сонда маған дұрысасыз ба, дәрігер? Құралай, мен сізге бірақ нәрсе айтам. Егер де сіз өткендегі істегеніңізді тағы да қайталайтын болсаңыз, айып етпеңіз, мен араша түспеймін. Мұнда сізден де басқа науқастар жатыр. Ал олар өмірдің қадірін жақсы біледі. Әйел адам үшін жанында сенімді ер адам болған маңызды шығар, иә? Иә. Ал бақыт құса кез келгенге қона бермейді. Ауруға шалдыққанымды мен білгенде, менің де өмірге деген құштарлығым басылып қалды. Ештеңе ойлай алмай қалдым. Өмір ағысы тоқтап қалғандай. Thank you.
Толқын. Толқын. Ұйықтататын дәрін үш есе көп іштім. Одан жүрегі науқас адам түгілі, сау адамның өзі 20 минуттың ішінде өліп кетеді. Қара түнекке батып бар жатырмын. Ештеңе сезбеймін. Бірақ 13 жасар ұлымның атымды атап жылағанын естідім. Есімді жейсам, екеу қасымда шошып отыр. Сол кезде күйім маған, сен мен ешқашанда тастап кете алмайсың деп еді. Ақымақтық жасағанымды сол кезде ұқтым. Сол дәрін ішкен кезде мен өзімді ғана ойландым. Ал менің жақындарымның жағдайы не болады? Еш мән бермеймін. Бір сәт осы ұлымды, немесе күйімді жерлеп жатқанымды елестеттім. Жаратқан иеміз қанша ғұмыр берсе, сонша күресуге бел будым. Күйім осы орталық қалып келді. Данияр Әлімханұлымен таныстық. Жүрек ауыстыру кезегіне тұрдық. Міне, осы жерден жаңа жүрекпен шықтым. Өмірдің қадірін білдім. Жүрек ауыстырғаннан кейін не өзгерді сонда? Оны түсіну үшін өмір мен өлімнің арасында болып қайту керек. Құралай, адамға ең қымбат нәрсе ол өмір. Дүние қирап жатса да, бөлініп жатса да, еш қашан күйгелектікке салынба. Күрес, өзін үшін күрес. Өмірге әкелген перзенттерін үшін күресу керек. Жақындарын үшін күресу керек. Өмір сүру керек. Әңгімеміз өте әсерлі екен. Нағыз романтикалық хикая. Бірақ бұл хикая мен үшін бітті. Ары қарай қалай өмір сүретімді білмеймін. Мүмкін араласатын шығармыз. Ортақ балаларымыз бар ғой. Жақында немерелі болып қалармыз, кім біледі. Бірақ бір нәрсені анық білем. Бір хикая аяқталса, басқасы басталады. Жарайды, мен ем қабылдайын. Осыдан әптен жалықтым ғой мен. Әнер, тоқташ, бірақ сөзім бар еді. Тыңдаттым. Кеше дәрі қоймасына барып бәдіңдер? Ия, барғамыз. Олар енді ешкімді олай алмайды. Солай шығар, бірақ біздің басымыз бәлеге қалды. Қалайша? Маған сол дәрі қоймасының иесі әсел келді. Бәрі қиратыпсыңдар, соның ақысын төле дейді. Ал оған сенің қандай қатысың бар? Менің де қатысым бар деп ойлайды, түсінесің бе? Үш күн уақыт берді шығын төлеуге. 150 мың доллар тап дейді маған. Қайдан табам мен 150 мың доллар? Тоқташ, жарайды. Тоқташ. Ол заңсыз ғойма. Және ондағы дәрілердің бәрі контрабандалық жолмен келген. Болмаса қолдан жасалған.
Олар полицияға хабарласа алмайды. Полицияға хабарласпайды. Бірақ қарақшылармен байланысы бар. Данияр, мен олай елді жақсы білем. Бұлай біз жайымызға қалдырмайды. Түсінесің ба? Жарайды, мен. Ұста. Біз оларға ешқандай да ақша бермейміз. Үш күннен кейін сөйлесеміз. Түсіндің ба? Данияр, өзің біл, Данияр. Бірақ мен бұл істі бұлай қалдырмас едім. Ақсұта. Берік бұсын? Е. Үшінші бөлімге апарыңыздар. Данияр Әлімханұлы, сізді күні бойы іздедім. Не болды? Кешегі жұмысқа байланысты. Мен саған сіңнен шығарма дедім ғой. Біреу біліп қойған жоқ па? Бәрі біліп қойды. Бүгін маған фармкомпанияда істейтін Әсел деген әйел келді. Оның айту бойынша қоймадағы күзетші мені танып қойыпты. Сен оған не дедің? Не айтып тұрғаныңызды түсінбеймін дедім. Сенген жоқ. Шығынның барлығын өтесеңдер дейді. Қоймада артық кетіп қалған жоқпыз ба? Жоқ, ешқандай да артық кеткен жоқпыз. Былай болсын, сен жұмысқа 3-4 күнде келмей тұра тұр. Дипломыңды жазасың ба, білмеймін. Бәрі тынышталған соң, мен саған өзім хабарласам. Түсіндің ба? Жақсы. Бар. Суретесің деймін. Сол кезде жасымыз нешеде? 5-де жоқ. Қателеспесем сен университет бітіріп жатқан кезің. Фотографтың дәл осы мезетті ұстағанын қараш. Сені сүйіп алмақ боп оқталған кезің. Иә, дұрыс. Сүйіп алғансың. Сол күн әкем түнге қалсаң, қыдыруға жібермеймін деп қорқытты. Ал сен екеуміз қала кезіп жүріп алдық. Уайымдап, үйге қалай кірем деп жүрген кезде сен мені қатты құшақтап, қорықпа, әкеңмен өзім сөйлесем дегенсің. Сол кезде саған ғашық болдым. Ал қазір еш сезім жоқ. Қасымдасың, бірақ жоқсың. Түн ішінде оянсам, жалғыз жатам. Жалықтың ба менен? Сүймейсің бе енді? Сен не айтып отырсың? Дамир екеуімнен басқа мен кімім бар, айтшы? Бәрін сендер үшін істеймін. Сендер үшін тұрсам.
жұмыста не болып жатқанын білсең ғой. Шіркін-ай. Адамдар кенеттен ауырмай кетсе, сөйтіп бір жолата жұмысымнан босасам, қаланың сыртына жер алып үй салар едім. Бал арасын өсірер едім. Бау бақша салар едім. Е? Басқаша өмір сүрер едік. Бірақ алайда адамдар көп ауырады. Мен оларға көмектесуім керек. Бұл менің парызым. Сен маған тұрмысқа шығарда білдің ғой. Кардиохирургпен өмір сүру қиын болады. Сен өзіңді естідің бе? Сен бал арасын өсіруді армандайсың. Бақша салуды армандайсың. Алда мерекеміз туралы бір сөз жоқ. Біз саған керек емеспіз бе? Неге олай дейсің? Әрине керексіңдер. Осының бәрін мен кім үшін істеймін, айтшы. Болды, жарайды. Есің жей. Шуың доғар. Қазір сары уайымға салынатын уақыт емес. Мен сары уайымға салынған жоқпын. Қарашы, таңертең тұрамыз. Тамақ ішеміз. Күтуші ай ел келеді. Сен жұмысыңа кетесің, мен жұмысыма кетемін. Кешке келеміз, тамақ ішеміз. Баламен ойнаймыз, жатамыз. Міне. Өміріміз онақ сөзге сиіп кетті. Маған университетте ғашық болған Данияр керек. Түнің тыныш болсын.
Жаным. Дамир! Бүгін ауарай тамаша екен. Толқын апай, тұрсаңызшы. Толқын апай. Толқын апай. Толқын апай. Толқын апай, тұрыңызшы. Толқын апай, тұрыңызшы. Мен бекер көмектесіңіз. Толқын апай. Алло. Бұл қалай болды? Түнде ұйықтап жатқанда жүрек тоқтап қалған сияқты. Тып-тыныш қиналмай өлді. Құрылай, сіз ше? Ештеңе естімедіңіз бе? Таңертең оянып жанына барсам, тыныс алмай жатыр. Тез шаралар жүргізіп, туыстарына хабар беріңіз. Бәрі болады. Адамның кез келген сәтте жүрек тоқтап қалуы мүмкін. Мені де осы күтіп тұрма сонда дәрігер. Шақырдыңыз ба? А, Данияр, кел. Кешір. Алжын шаш екеуіңе не болып жүр? О, сіздің еңізде ме? Я, таңертең дәмірді әкеліп тастады. Сен отбасына қарауға уақыты жоқ дей ме? Ренжісіп қалдыңдар ма? Жоқ, ренжіскен жоқпыз. Кеше осы жайында сөйлескен болатынбыз. Онда мен саған ештеңе айтқан жоқпын. Ересек адамсыңдар, өздерің шешіңдер. Иә. Сіз уайымдамаңыз. Кешкісін үйге алып кетемін. Дұрыс. Сүйт балам, сүйт ол. Иә. Жақсы. Жақсы.
Сәлеметсіз бе? Осы төсекте жатты ма? Сіз мұхит аға шығарсыз е? Осы төсекте жатты ма? Иә. Кетердің алдында не айтты? Бірге өмір сүрген. Бақытты жылдар үшін ризашылығын білдірді. Сізге еркіндік бердім. Бақытты болуын тілеймін деді. Не болды? Бізде қиындық болып тұр. Қандай? Не керек оларға? Алдында айтқанда 150 мың доллар. Бізде екі ақ күн уақыт бар. Амансың, бабалақай. Қалайсың? Сенің осында кеніңді достарыңа хабарлап едік. Жауап жоқ. Соған қарағанда керек емессің. Егер хабарласпаса, сен оларға бөлшектеп, бөлшектеп беруімізге тура келеді. Мен сендерге не керек? Менің еш кінәм жоқ. Мен тек тапсырманы ғана орындадым. Қандай тапсырма? Кім берді? Яр Әлімханұлы. Ол біздің кардиохирург. Сіздердің кеңселерің немен айналысады? Тыйым салынған дәрілер сата ма? Соны біл деген. Мына қойманы талқандауға оның қатысы бар ма? Иә! Осында келек деген сол кісінің ойы болады. Тәгімдер болды. Айта ғой. 203. Балақай, сен өзің кімсің ғой? Мен студентпін. Өтінем. Жіберіңіз. Біледі кім жылағаным күлгенім жүрегінің жүдеп қайта түлеп жүргенім сан өмірді сынағаны түзіп соғады жүрек жасыру